Google көзілдірігі арқылы фильм тамашалауға тыйым салынады. Microsoft ым-ишараны бағындырды, WinPhone иесін сөзсіз түсінеді. Тегін үлестіріліп жатқан қосымша Swift-ке қол жетімді болды. Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарымызды кино тамашалаған сәтте көзілдірік киюге тыйым салынғаны жөніндегі ақпардан бастаймыз. Google Glass-тың пайда болуымен ақылды көзілдірік аясында алып қашпа әңгімелер көбейді. Мәселен, құрылғы бейне таспаға түсіру функциясымен жабдықталғанын білеміз. Аталған қызмет түрін жасырын түрде қолдануға болады екен. Мәселен, айналаңыздағы адамдар көзілдірік иесі оларды видеоға түсіріп жатқаны жөнінде білмеуі де мүмкін. Өйткені құрылғы бейне жазу индикаторымен жабдықталмаған. Осыдан болар енді Google ұсынған көзілдірік кинотеатр иелерінің де үрейін қашырды. Американың кинотеатрлар желісі Alamo Drafthouse алғашқылардың бірі болып смарт көзілдірікке тыйым салды. Компанияның бас директоры Тим Лейктің айтуынша, ақылды гаджет фильм тамашалау барысында өшіп тұруы тиіс. Өйткені кино туындыны бейне таспаға көзілдірік арқылы түсіру оңайдың оңайы. Ол үшін бар болғаны көзді қысу қажет. Кинотеатрлар желісінің басшысы көп ойланған, ақыры осындай шешім қабылдауға бекінген. Оның айтуынша, көзілдірік өшіп тұрған жағдайда ғана оны киіп отыруға рұқсат беріледі. Атап өту керек, Google Glass-тың ресми таныстырылымына дейін құрылғыны ақштың кейбір кафе мейрамханаларында қолдануға тыйым салынған. Мәселен, демалыс орындарына келушілердің айтуынша, оларды көзілдірік иелері рұқсатсыз суретке түсіріп таспаға жазады. Жалпы әлі күнге дейін Google көзілдірігіне қатысты нақты шешім қабылданған жоқ. Билік өкілдері тіпті қарапайым халық мәселенің соңы немен аяқталатынын күтуде. Сондай ақ құрылғыны қолдаушылар бар екені жасырын емес. Мәселен, Нью-Йорктегі танымал опера қоюшы ақылды құрылғының экранынан қойылым кезіндегі титрларды тамашалауға болатынын айтады. Жаңа технология Windows Phone телефонында көрініс табады. Аталған маркалы өнім бүгінгі күнге дейін күрделі өзгеріс жасаудан басын ала қашқандардың бірі еді. Әрине, құрастырушылар саусақтың ізін анықтайтын сенсор орнатпайтыны белгілі. Алайда ым-ишара мен қолдың қимылын түсінетін қызмет түрі телефонда қарастырылған. Құрастырушылардың соңғы өнімдерінің бірі McLaren деген құпия атауға ие телефонды осындай мүмкіндікпен жабдықтамақ. Қолдың қимылын анықтайтын технология Xbox-тың Kinect контроллеріне орнатылған тәсіл бойынша жүзеге асады. Оның көмегімен ойын және қосымшаларды басқаруға жол ашылады. Бар болғаны саусақпен экран алдында жүргізу қажет. Ал телефонды құлаққа апарсаңыз, арнайы датчиктер іске қосылып, автоматты түрде телефон қоңырауын қабылдауға мүмкіндік туады. Немесе дисплейге алақанды тигізген жағдайда ескерту қызметі іске қосылады. McLaren сондай-ақ плиткаларда басу және экранға жанаспай-ақ әуенді басқару қызметін ұсынады. Компания ішінде жаңа технологияны 3D, Touch немесе Real Motion деп атап кеткен. Ал оны іске асырумен көптен бері Nokia компаниясы айналысып келеді. Ең бастысы, Microsoft қимылды тану қызметін тек өз өнімі Windows Phone-ға орнатады. Басқа компаниялардың өнімдері атап айтқанда Samsung пен HTC үшін аталған функция қолжетімсіз. Құрастырушылардың түсіндіруінше, аталған екі құрылғы 3D Touch қызметі үшін қажет көптеген сенсорлармен жабдықталмаған. Кез келген қолданушы Android құрылғыға арналған пернетақтаны қолданған болса, Swift Key туралы естімеуі мүмкін емес. Бірден айту керек, аталған қызмет түрі ақылы, яғни оны жүктеп алу үшін қосымша құрастырушыларына төлеу қажет. Бүгінгі күнге дейін осылай болған еді. Енді пернетақта тегін таратылып жатқаны жөнінде мәлімет тарады. Мұндай кеңпейілділіктің сыры не екені белгісіз, бірақ бағдарлама жаңартуларының өзінен өндіруші қыруар пайда табуы мүмкін. Құрастырушылар бір пернетақтаның өзіне түрлі жаңартулар, апгрейд ұсынатыны белгілі. Екінші дәлел ретінде қолданушылар аудиториясын арттыру көзделген айтылады. Ал осыған дейін $10 төлеп пернетақтаны сатып алғандардың көңілін қалдырмас үшін құрастырушылар оларға Premier Pack пакетін ұсынады. Мұнда қолданушылар пернетақтаның 10 түрін қолдана алады. Оны жеке сатып алғанның өзінде $5 төлеу керек еді. Сондай ақ қосымшада 800-ден аса түрлі смайликтер пайда болған айтылады. Және софттың тілдік қоры кеңейтіліп, мүмкіндігі де арта түскен. Әзірге осы, сондай ақ әрбір шығарылым 24 кейзет сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын әлеуметтік желіде бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.